42 айының алғашқы жексенбісі қара алтынды игерген мұнайшылар күні. Биыл кәсіби мереке Қазақстан мұнайына 125 жыл толуымен тұспа-тұс келіп отыр. Айтулы датада Сыр өңірінің дамуына сүбелі үлесін қосып келе жатқан Петроқазақстан Құмкөл Ресурсис компаниясының қызметкерлері марапатталды. 40 жылға жуық тарихы бар Петроқазақстан Құмкөл Ресурсис компаниясы еліміздің әлеуметтік дамуына серпін беретін жобаларды іске асыруға атсалысып келеді. Мереке қарсаңында кәсіпорын биыл 100-ге жуық қызметкерге мерейтойлық медальдар, құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табыстады. Жыл сайын дәстүрлі түрде мұнайшылар күнін атап өтеміз. Биылғы ерекшелігі бұл мейрамның Қазақстанның мұнайына 125 жылдығымен тұпа-тұс келіп тұр. Біздің компанияның өзі осы 3 күннен бері тойлап жатырмыз. Яғни 4-ші 42-те Құмкөл кенішінде өттік іс-шара. Кеше Арысқұм кенішінде өтті. Осы мерекелік шара аясында компанияның қызметкерлері марапат алды. Құрмет төрінен көрінген жандардың бірі Амантай Сержанов. Ол осы салада 34 жылдан бері аянбай еңбек етіп, саланың қыр-сырын толық меңгерген. Айтуынша, ел экономикасының дамуына үлес қосатын мамандық иесі болу екінің біріне берілмейтін мүмкіндік. Мұнай өндіруге өздеріміздің үлесімізді қосып еңбек етіп келеміз. Мұнайшы болып оқимыз дегенде әлі түсінбегенбіз, бұл мамандық қандай екен. Қиын да, ауыр, бірақ соның бәрін жеңе білдік. Және мақтаныш етемін мұнайшы болғаныма. Ал Нұрмырза Қасымов пен мұнай саласында 40 жылға жуық қызмет еткен Тілеуберген Шаутай 125 жыл мерейтойлық медальмен марапатталды. Қос азамат мерейлі мереке қарсаңында еңбегінің еленгеніне қуанышты. 38 жылдан бері жұмыс істеп келатырмын, үздіксіз. Сондықтан да бұл жолда алғаш кезде қиыншылықтарды да қазіргі кездегі де мұнай өндірудің өзінің бір ерекшеліктерін барлығын білемін. Ол деген оңай емес. Алдын қатарда ерінбей еңбек етіп жүрген жаңағы марапат алған барлық әріптестерімді, марапаттарымды құттықтаймын. Мұнай өндірудің 125 жылдығымен құттықтаймын барлығын. Мұнайымыз таусылмасын, мұнайдың жаңа тың көздері ашылып, өзіміздің елімізге, оның ішінде Сыр еліне осы игілігін тигізе берсін. Салтанатты шара концерттік бағдарламамен қорытындыланды. Шакизат Жалғасқызы, Бауыржан Қожамұратов, Еркебұлан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы.